Елбасы оңтүстікте еліміздің тұңғыш президенті күніне орай Шымкентте осындай атаумен фотокөрме ашылды. Көрмеге Нұрсұлтан Назарбаевтың оңтүстік Қазақстан облысына келген сапарлары кезінде түсірілген 150-ге тарта фото сурет қойылды. Олар ұлт көшбасшысының тәуелсіздігіміз бен мемлекетіміздің нығаюындағы рөлі, ұлт мүддесі жолындағы еңбектерін паш етеді. Фотосуреттерде егемен ел атанған кезеңнен күні бүгінге дейінгі аралықта елбасының халықпен дидарласқан сәттері, өндіріс орындары мен әлеуметтік нысандардың ашылуы, саясаткерлер және еңбек адамдарымен пікірлесу секілді айшықты оқиғалар бейнеленген. Сондай ақ көрмеде елбасының әзіл айтып, елді көңілдендіріп, халықта рухтандырған сәттерде көрініс тапқан. Әрбір фотосурет өңірдің өсу өркендеуінің шежіресі әрі аймақ тарихына жасаған кішігірім саяхат іспетті. Мұның бәрі тарихи құндылық, әрбір сурет бір сәтті көрініс болғанмен ол үлкен тарихты баяндап тұр. Сондықтан бұл болашақ ұрпаққа үлкен тағылымды дүние деп ойлаймын. Үлкен әрбір суреттің өзінің оқиғасы бар, әрбір сурет өзінше сыр шертіп тұр.